Құрметті оқырман қауым, сіздермен кезекші кітапханашы Ләзипа Шайзадағызы. Бүгін сіздердің назарларыңызға мазмұндама жобасымен жарық көрген біздің кітапхана қорында бар оқуға тиіс 10 кітап сериясымен шыққан кітаптарға, сонымен қатар қазақша 100 бестселлер сериясымен шыққан мазмұндама жобасы бойынша кітаптарға шолу ұсынамын. Бұл кітаптарды баспаға әзірлеген мазмұндама қоғамдық қоры қор жетекшісі Шыңғыс Мұқан. Көш басшылық кітабында көш басшылық қабілеттің дара сипаттары жан-жақты сөз болады. Кітапқа көш басшылық тақырыбын зерттеген айтулы ғалымдардың таңдамалы 10 туындысы енген. Әлемдік сұранысқа ие, оқырмандар қызығушылығын тудырған үздік шығармалар сұрыпталып, кітаптың негізгі өзегі идеясы мазмұндалған. Бұл жинақ Уоррен Беннистің көшбасшы болу хақында атты кітабымен басталып, Питер Друкердің тиімді басшы туралы туындысымен жалғасады. Сондай-ақ бұл жинаққа Дэниел Гоулман, Ричард Бояцис және Энни Маккидің эмоционалды көшбасшылық, Джон Коттердің өзгерістің алдында бол, Рональд Хайфетстің күрмеуі қиын көшбасшылық, Джеймс Кузис пен Барри Познердің көшбасшылық сынағы және тағы да басқа өте құнды туындылар мен толықтырылған. Тұлғалық өсу немесе өзін өзі жетілдіру тақырыбына арналған жинақ мазмұндама қоры әзірлеген екінші кітап. Бұл кемелдену деп аталады. Бұл кітапқа адамды дамытуға, тұлғалық қасиеттерін жетілдіруге жан-жақты өсуге арналған 10 таңдаулы туындының мазмұндамасы еніп отыр. Бұл жинақ Виктор Франклдың «Өмірден мән іздеген жан» деген еңбегімен басталып, Дейл Карнегидің «Дос табу және адамдарға ықпал ету өнері», Стивен Ковидің «Жасампаз жандардың жеті дағдысы», Дэниел Гоулманның «Эмоциялық интеллект» және тағы да басқа еңбектерін мен жазыла келіп, ең аяғында Сей Сьюзан Кейннің «Тұйық адам» атты еңбегімен аяқталады. Ары қарай бұл кітаптардың жалғасын тәрбие кітабы жалғастырады. Бұл басылымда бала тәрбиесіне қатысты әлемдік бестселлерден үзінділер мен мысалдар келтіріледі. Тәрбие кітабының жастарға берері мол, өмірін жақсы жағынан өзгертіс келген жанға үлкен көмек. Бұл жинақ Масару Ибуканың «Тәрбие талбесіктен» Дэниел Сигел және Элейн Мазлиш балаларды тыңдату үшін қалай сөйлеу, сөйлету үшін қалай тыңдау керек еңбектермен басталып, Харви Карптың «Ең бақытты бөбек», Хайм Гиноттың «Ата-ана мен баланың арасы», Пол Тафтың «Балам жетістікке жетсін» десеңіз, Рон Либердің «Салмақты бала» еңбегімен жалғасып, Джоли Литкотты Хаймстың «Баланы ересек өмірге қалай дайындау керек», Лиза Дамурдың «Қызым үйде қылығы түзде», Шон Ковидің «Жасампаз жасөспірімдердің жеті дағдысы» еңбегімен аяқталады. Сонымен қатар біздің кітапхана қорынан қазақша 100 бестселлер сериясымен шыққан кітаптар да орын алған. Олардың ең алғашқысы Дейл Карнегидің «Дос табу және адамдарға ықпал ету өнері» атты кітабы. Бұл кітапта адамдармен тіл табыса білудің негізгі қағидаттары, адамға ұнаудың 6 амалы, ойыңыз мен келісуге адамдарды қалай көндіруге, ренжітіп алмай адамдарды қалай өзгертуге болатынын жазады. Келесі туындымыз бұл Луиза Хейдің «Өмірің өз қолыңда» атты кітабы. Луиза Хей жазылмайтын жаман ауруға шалдығады. Медицина дәрменсіз өз өмірін өз қолына алған Луиза алдымен жаман ойлардан арылады, сосын жаман ауру да жөніне кетеді. Луизаның әңгімесі әлемге тарап, осы кітабы 30-дан аса тілге аударылып, 50 миллион данамен сатылады. Келесі туындымыз бұл Виктор Франклдың «Өмірден мән іздеген жан» атты кітабы. Бұл кітапта автор өзінің концлагерлерде бастан өткерген оқиғаларынан түйген ойларын жазады. 20-шы ғасырдың зұлмат кезеңі, екінші дүниежүзілік соғыс кезінде нацистік Германияның адамзатқа қарсы жасаған қанішерлігіне куә болған Виктор Франкл концлагерден шыққан соң, бір жылдан соң 1946 жылы осы кітапты жазып шығарды. Адамды ең қиын кездерден аман алып шығатын, оның өмірінің мәні екенін лагерде болған оқиғаларды әңгімелей отырып дәлелдейді. Келесі кітабымыз Орел Джордждың 1984 деп аталатын кітабы. Бұл әлемнің ең үздік 100 романының бірі.
Кітапта шынайы өмір мен алдамшы өмірдің арасында бітпейтін мағынасыз соғыс суреттеледі. Партия билігі мен тоталитарлық жүйе қара халықты қынадай қырып, ілім мен білімнің тамырына балта шауып, адамзатты өзінің басыбайлы құлына айналдыруды көздейді. Бұл кітапты оқығаннан кейін өзіңізден қазіргі жүйе бізді де алдамай ма? Осы мен қоғамның жүйенің саясаттың құрбаны емеспін бе деп сұрауыңыз мүмкін. Бұл кітаптардың қалың оқырманға берері өте көп. Біздің кітапханаға келіп, осы кітаптарды алып, оқуларыңызға болады. Кітапхананың есігі сіздерге әрқашанда ашық. Назарларыңызға көп рахмет. Келесі кездескенше, аман болыңыздар.